Маңғыстау облысында адам қаңқасы табылды. Ақтаулық палеонтолог Владимир Ярцев кезекті зерттеу жұмысы барысында қарағия ойпатынан әр жерде шашылған сүйектерді анықтады. Ол әуелі адамның бас сүйегін, одан кейін ортан жілігімен аяқ сүйектерін тапқан. Палеонтологтың пайымдауынша, жабайы жануарлар мүрдені бірнеше бөлікке бөліп тастаған. Қазір қанқа сорт медициналық сараптамаға жіберілді. Айта кетейін, екі апта бұрын Ақтаудағы теңіз жағасында құмға көмілген адамның сүйегі табылды. Оның да кім екені анықталып жатыр.